мен түсетін бекетке аз қалды қыз бір кезде мұңая сөйледі қағап әттең деді жігітте сапарлас болған сәттің осыншама тез өткеніне өкінгендей қашан кері қайтпақсың қаңтардың он төртінде шығамын әкемді құттықтап малдарына дәрі егіп беруің керек онда мен осы пойызбен келіп сені бекетіңнен салып атып кетемін әкеңді неге құттықтайсың әкем әйгілі шопан жаңа жылдың алдында ленин орденін алды соған орай құттықтаймын айтпақшы әкеме сыйлық алдым көрсетейін ме қыз жігіттің жауабын күтіп отырмай әлгі арбиған сөмкесінен тонды суырып алды қасқырдікі таласқа практикаға барғанбыз қырғыз шеберлері тігіпті қазақтың қасқырының терісі деп айтқан соң өтіп кете алмай өз ақшама ағайдан қарыз алып қосып сатып алдым өзің ақша да табасың ба иә бала кезден үйренгем жамбылда тұра алмай сенбі жексенбі күндері ауыл аралап шығып кетіп малдарға дәрі егеміз қалайша не істейсің ой аға шаруа шаш етектен қазақ малымен қазақ төлдей алмай жатқан малдарды операция жасап тудырып аламын да бұзауын анасына қоссам малдарды деп мен сондай тәрбие алғанмын аяғымды басқаннан қой артынан жүрдім біз жақтың аурайы қатал қысқа аяз адамды емес итті де өлтіреді қораларға қасқырлар тұмсық сұғады жігіт қаланың қыздары сияқты ақ етік ақ том киген аппақ қыздың былай сөйлегеніне таңғалды сөйтіп оның көбелектей нәзік келбетіне көз жүгіртіп мына сен бе деді бір шетінен сенбегендей бір шетінен кекетіп мына мен керзі етік фуфайке кигенімде көрген жоқсыз ғой қыз сықылықтап күле беріп өзін күрт тоқтатты да әлде көргіңіз келе ме деді көргім келеді сен біздің арқытқа келіп мал емде екеуміз екі атты мініп алып екі қоржынды дәріге толтырып алып сарышелектен ары жайлауларға шығып кетеміз содан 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 бізді көріп сұп маралдар кербездене тау басынан түсіп келеді біз оларға қоржыннан жем алып аузына тоса бергенімізде олар қолдарымызды жалап берген азыққа разы болып сенікіндей құралай көздерімен телміріп қарап тұра береді о ағатай арманым керемет дейсіз ғой қыз бір нәрсені есіне түсіргендей тоқтап қалды қане мына тонды киіп көріңіз ботагөз тонды жайып екі қолдығынан ұстап жігітке киюге ыңғайластырды біссімиллә тоның күзге жетпесін өзім жүзге жетейін сыдықәлі тонның жеңіне қолын салып жатқанда үйренген сөзін қалай айтып қалғанын байқамай қалды содан екеуі бірге күліп жіберді қыз жігіттің үстіндегі тонның жағасын тартып қымталай бастады сол кезде одан бір керемет кереметтен де керемет ләззатты адамды балқытып жіберетін бір жұпар иіс аңқып қоя берді жігіт қызды өзіне тартудан қаймықты тартайын деді өйте алмады жарасты деді қыз алып жатқанда ағайыма кигізіп көргенмін оған онша жарасқан емес Ағайын қаншада жігіт қызғанып кетті жасын сұрамадым әкеме жақсы болатын шығар жақсы жыла иә жазы қысы дала түзде суықта жүреді киіп бір жырғасын бөрі тоң ғой ә, ағайынның аты кім Ағайын неге мұнша қызықтырып қалды жай сұрағаның ғой аты ермек фамилиясы сатар ермек сатар ма сондай не болды Атыда, әкесінің атыда да менің нағашымдікінде екен жігіт тонды көңілсіз шешті қыз абайлап орап сөмкеге салды анау біздің ауыл одан арыда әкемнің қорасы көріне бастады деді қыз толықсып сыдықәлі көпенің терезесінен көз айтқан жаққа көл жүгіртті ақ бөл жамылған дала адыр жер одан ары тау бөктері сияқты бөріктей түмпеген қырлар олардың арасындағы тар алқаптарда ауыл деп айтуға ауыз бармайтын алты жеті там шілденің суығын сіміріп жатыр аспандағы күн қысқы суыққа қалғандай бозамық тартып төңірегі шеңбер болып қуарып құрсауланып бұ дүниені қорғап тұрғандай сезілет әлем сұрқылданып жатқанымен терезеден көрінген ақ қар етіп көзге шағылысады мұз сірескен аңызда не бір қарайған сұлба не бір жан иесі байқалмайды жаз күз жусан басқан даланы енді қар қаптап әр әр жерде мал тісіне ілінбей қалған сексеуілдер жантақтай жеке жеке сопаяды әбден қарқын алған пойыз телефон мен электр сымының тоңған бағаналарын бір бірден артта қалдырып қысқы тайғақ даладағы рестерде тайғанамай тынымсыз ұшып барады алыс алыста нар өркеш қырғыз таулары асқақтайды тақатақ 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 шақашақ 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 Ша гүу -ша. гүү Ша гу гу пойыз мұнша асығады и деп ойлады сыдық әлішінен. бұлардың бірге болған уақытын орлап, тіпті жебедей зұлдағанына қарамайсың ба сен осындай иен далада түсесің бе жігіт қызға әрі таңырқай әрі жаны ашығандай қадала қарады иә әке мәскеуге ар жазып жүріп осы бекетті аштырған оң жақта үлкен ауыл бар ол жаққа көлік үзілмейді сол жаққа бізге қарай кетеді ол жаққа көлік болса болады болмаса жоқ жол алыста емес тез ақ жетіп барамыз ал әкем болса мені әрбір өткен пойыздан дүрбімен қарап отырады соқпақ жолға түссем болды даяр тұрған уазигін от алдырып жетіп келеді ал мен әкемнің мойнынан құшақтап құшақтап бөрі тонын кигізіп бала кезімдегідей өзім сыйлаған тонына қымтанып отырып алам содан ұйықтап кетем қыздың жүзі бал бұл жайнайды пойыз дала бекетіне сылдап сылдап келіп желі шыққандай тоқтады сыдықәлі қызды қолынан ұстап абайлап түсірді ол түсе салысымен бекеттегі кісілерге жағалата көз жүгіртті таныстары көрінбесе керек жігіттен көзін алмай албыраған жүзімен өзінен бетер қызарған жігітке қарап аман кел. он төртіне шейін сөйтті де сымбатты қыз маржан тістерін көрсете жымиып жігіттің көздеріне біраз қадалып тұрды да тағы бір қимыл жасайын деді ме бірақ оған батпай содан соң ары бұрылып кете берді жігіт ең ақырғы вагонға ырғып шыққаны сол екен пойыз орыннан қозғала бастады содан ол жолқына ұмтылып артқы есік терезеге ұшып жетті бекеттегі бірен сараң адам кетіп жалғыз сұлба қалыпты ақ қар басқан ақ бекет аппақ тон құндыз бөрік ақ етікті ақ дидарлы аппақ қыз қаққан қазықтай қалшиып тұр сыдық әл өмір бойы іздеп жүрген адамын жоғалтқандай пойыздың артқы терезелерін тұрналап, аймалап ішіндегі мұңы шығарып басып кете берді ботагөз болса пойыздың рельстерін кесіп өтіп барама, әлде кір сасық шпалдардың үш төртеуін бір аттап әлгі өзі түсіп қалған пойызды қуып бара ма түсіне қоймады бара бара қыздың сұлбасы кішірейе беріп содан мүлдем ғайып болып кетті біраздан кейін жыландай деген пойыздан аққардағы ақ бекетте ондағы аппақ қыз да жола алыстады Сыдығалінің бүкіл өмірі аққардағы ақ бекет болып тоқтап қалғандай терезеден ұзап кеткен жақтан көзін алмай тұра берді тұра берді арқыттан атанасының, туған туыстарының достарының жанынан сыдық келген сайын қимастықпен кеткісі келмейтін оқуына үнемі бір жұма кешігіп баратын. Бұл жолы келуінен кетуі тез сөйлеп отырып үндемей мелшиіп немесе бірдемеге жымиып қалатынды шығарған ұлының соншалықты өзгере түскеніне анасы таңғалса әкесі ішінен жейіндеді. деді үш күннен кейін ақ жалал абатқа барып пойызға алдын ала билет алып қойды болғанда да сегізінші вагонның төртінші купесінің төрт орынын түгел өзі сатып алды содан бір уақыт өтсейші өзге арна өлеңдер жазып қазақша әуенді әндерді жаттап оларды ыңылдап айтып жүріп таңды зорға атырып күнді зорға батырды белгіленген күн келіп жалал абаттан пойызға отырғанда одан бетер уақыт өтпей қиналды анасы салып берген жаңғақ пісте бадам қақталған алша киік қуырдақ саршеліктің балы тандырнан көпенің баяғы үстелінде самсап тұр жейін дейді тамағынан ештеме өтпейді одан қалса ботагөз үйдің дәмдерінен ауыз тисін ары қарай оқуына алып кетсін деген ниет қой ақ қар басқан ақбекет вагонның есік жақтағы терезесінен бозарып көмескіленіп көрініп отырып бара бара айқындала түсті Поезд тоқтар тоқтамастан ақ сыдық әлі алқын жоқын жерге секіріп түсті жоқ күткен адамы жоқ аңсаған адамы көрінбейді үш төрт адам пойыздан түсті үш төрт адам пойызға мінді вагондарын сүйреген ауыр эшалон жүріп кетті не болды ботагөз неге шықпады сыдық әлінің жүрегі тілініп ұнжырғасы түсіп не қыларын білмей тұр бәлкім басқа вагонға отырып басқа вагондардан өтіп оның жанына жарқ етіп күліп жайнап келіп қалар бәлкім пойызға кешігіп қалып әкесі көліппен қуып жетіп кейінгі бекеттен салып жіберер деді өз өзіне кейінгі одан кейінгі бекеттерде де артта қалды бір жұма сыдықәлі үшін ауыр болды еш нәрсеге көңілі болмай институт пен жатақхана ортасында жансыз бір дене сияқты салбырап жүрді де қойды оқыған жерінде де жатқан жерінде де пойыздың дауысы естілген сайын сол үн түн ұйқысын бұзып жүрегін жаншып өтетін жұма күні мәскеу пойызына отырды да жол серіктерге жол ақысын төлеп өзі көздеген бекетке таң ата жетіп барды пойыздан түсіп қалғанда иен даладағы аққар басқан ақ бекет алай дүлей аласұрған қарлы боранмен тосып алды алаңдаулы күйінен бе әйтеуір ботагөз көрсеткен адырлар арасындағы ауылдың да бар жоғы білінбейді бұл дүниенің қарғысы тиген мынау қарлы жерге неге келгенін кім үшін келгенде түсінбейді бекеттің ішіне кіргенде билет сатушы кассир әйелден бөлек жаны есі көрінбеді ол сыдықәліге жер астынан шыға келгендей аңтарыла қарап тұрды да сен кімсің қайдан келдің деді үрейлене ана ауыл жақта ботагөз деген курстасым бар еді оқуға келмей жатыр жігіт қолын тау жаққа сілтеп өтірік айта салды ой ол жаққа бара алмайсың бұл боран бір басталды ма үш төрт күнсіз басылмайды а сіз ботагөзді танисыз ба танымаймын бұл қарғыс атқыр жерде қыс тұрмайды онды біткен соң алматыға жамбылға шымкентке оқимын деп кеткен бойда сол жақта бір еркектің етегін ұстап кете береді 5 алты жылда бір мәрте төркіндеп келетте, содан мүлдем жоғалады сенің іздеген түйе көзіңде біреумен кетіп қалғанда Сыдық әлінің жыны келіп не қыларын білмей тұрып қалды әсіресе бота көзді түйе көз дегені жанына батып ақ кеткен еді оның мұна тұрсы шаһар саябағындағы мүсіндерден алмай қалғандай Бұлай қой деді кассир әйел сарт еткізіп жинап алған көзәйнегін қайта ашып екі жүз қадамдай былайырақ қара жолға шықсаң аялдама бар жарты сағаттан соң ташкенттен жамбылға баратын автобус өтеді сонымен да кете бер амалы таусылған ол кассир әйел айтқанда кете берді өртеніп жатқан жүрегінің жалыны су сепкендей үшіп, жексенбі күні жатақханасына жетіп сұлық түсіп екі тәулік бойы жатты да қойды Сыдық әлі үшін неге екені белгісіз әйтеуір ботагөз жамбылға оқуына келіп қалғандай екеуі бір нәрсе болып табыспай қалғандай бола берді орнынан ырғып тұрды да теміржол вокзалына барғысы келмей автовокзалға келді де жамбылдың автобусына барса билет жоқ екен шопырдың ортаға тақтай қойып берем дегеніне көніп үмір түскенде жолға шықты зооветеринарлар оқитын ғимараттың алдына келгеннен ақ көздері алақтап таныс бейнені бастады көрінбеді ботагөздің фамилиясын да сұрап алмапты бір кезде ботагөз айтқан оқытушысын есіне түсірді оның аты да фамилиясы да нағашысынікіне ұқсас емес пе еді соны іздеп тапты ермек саттар ұзын бойлы сымбатты келген қапқара шашын әрлеп тараған жігіт екен кафедрасында көңілсіз отыр ағай мен фрунзеден келдім ауыл шаруашылық институтында оқимын Қош, Қо жақсы қонақ екенсің отыр деді ермек ағай сыдықәлі тартынып диванның шетінен орын алды сөзді неден бастарын білмей үн қатты сіздің атыңыз менің нағашымның атына ұқсайды екен қазақ пен қырғызда есімдер ұқсай береді ғой жоқ әкелерінің аттары да ұқсап кетеді екен нағашым ермек саттаров орманшы бұл жағы қызық болды ғой менің әкемде орманшы кегенде тұрады достарының көбі сіздердің қарқарадағы малшы қырғыздар екеуі одан ары әңгімені жалғастыра алмай бір заман үндемей қалды ақыры сыдықәліден әрең сөз шықты ағай кешірерсіз сіздің ботагөз деген студентіңіз бар ма мұны естіген ермек орнынан атып тұрды терезеге қар жапалақтап жауып жатқан даладан көзін алмай тесіле қалды сен оны қайдан білесің ағай алақанымен шоғыстап алғандай шошып кетті пойызда бірге барғанбыз сол кезде ме сол кездеңіз қай уақыт жаңа жылдың алдында ма иә ермек ләммим демей сілейіп қалды да ең ақырғы көрген өзің екенсің ғой деп ауыр күрсінді түсінбедім не болды ермек тілін жұтып алғандай сөйлей алмай тұр. бір нәрсе болды ма сыдықәлі демі қысылып құлындағы дауысы шырқырып шықты отыр деді ермек біз де дәл сендей есеңгіреп қалдық студенттер каникулда еді тапқанымызша жамбылға жинап ботагөздің аулына тарттық жеткенше сенбедік барғанмен де шырайлы жүзін көрсек қой әттең топырақ салдық жыладық кафедрада екеуі ғана қалды басқалары шығып кетті ермек сөйлеп жатып көзіне жас алды қайғырып күйініп топырақ салуға барғанда адамдардың болжамдап айтқанын басын жерден алмай тірі өлік боп отырған сыдық әліге қайта әңгімелеп берді пойыздан түсіп қалғанда бұлардың ауылына кететін ешкім табылмаған шамасы әкесі бармақшы екен сол күні төлдеу басталып төрт бес қойды төлдеткенше суыққа тоңған ба әлде балалық қылған ба әйтеуір ботагөз ауылға қарай жаяулатып кетіпті менің болжамым бойынша сенімен поезда келгенде қасқыр тонды көрсетті ме иә көрсеткен киіп те көргем сол тон ол тонға не болыпты қасқырлар ауыз салыпты сол тонды практикада жүргенде әкеме аламын деп маған көрсеткен қазақстанның бөрілері екен деп маған қуанышын жасыра алмай сүйінгенді әкеме сыйлық болады деп ермек үзік үзік сөйлеп көз жасын тия алмады сол кезде алма десем алмас па еді қарыз ақша бермей қойсам ала алмас па еді ботагөздің өліміне мен де кінәлімін әкесі асығып сүгіп жолға шығады ұлыған қасқырлардың дауысын естіп бір жамандық болғанын сезіп көлігінен мылтығын алып түскелген жаққа ата береді ата береді барса сөзбен жеткізу қиын сыдық ботагөздің аяғы бір жерде қолы бір жерде ал тонды болса бір дөң жерге тікейтіп шоңқайып отырған қасқырдай қылып қойған екен сыдық әлі орнынан атып тұрды есіктің тұтқасына қолы жабысқанын дәлізде жүрген студенттерді ары бері түртіп баспалдақтың төрт бесеуін бірден аттап жатқанын сезген жоқ сыртқа шықты көктен ақ ұлпа қар ұшқындары бірін бірі қуаласып жер бетін аппақ дүниеге айналдырады аққардағы ақ бекет ондағы ақ тон құндыз бөрік киген көздің сұлбасы жанарында мәңгі сақталып қалды 2019 жыл қараша үрейлі үш күннен кейін ұйқысы бұзылып асқа тәбеті жоғалған салы суға кетіп еңсесі түскен ерімбет тағы да махалла жандермериясына келді ли жандарм орнынан тұрып жымиып қарсалды. алды иә ерімбет мырза көңіл күйіңіз қалай бізде қандай көңіл күй болушы еді әлде әдейі сұрайсыз ба Үштін ұйықтамай шықтым самай шашым ағарып кетіпті осы үштінде. кісінің жанын аларда әзір бұлай қинамас кешірім сұраймын ерімбет мырза артынан ойласам расында да сізге ауырлау шарт қойыппын артықтау кетіппін кешірім етіңіз ерімбет басын көтеріп көзіне тура қарап жандарымды танымай қалды осыдан үшкін бұрынғы сұлтан емес сөзі майда мінезі жұмсақ япыр -ау, бұл бәле тағы не ойлап тапты екен артына сақтаған сыры бар ма әлде төбеден тастап жіберер зілі бар деп ойлады ерімбет ғафу етіңіз сізден бір нәрсе сұрасам бола деді сұлтан ли сұраңыз әйеліңіздің аты жөні кім еді хауа толық аты жөні хауа қызы. ол кісі үшінші жер жаһан соғысында осы мегаполистың түбіндегі нің геттода кім болып істеп Мербеке болдау болды ау білуіңше қайтыс болғанына екі жыл болды иә Иә. мен өтніш жазып комитеттің архивінен осы геттоға қатысты бірталай құжаттардың көшірмесін алдым деді сұлтан түрегеп тұрған қалпы үстелінің тартпасынан жуан жуан бірнеше папканы суырып алып жатып кеше ғана қолыма тиді хауа ермұратқызы туралы да сұрау жасатқан едім бағыма қарай ол кісінің жеке ісі сары майдай сақтаулы тұр екен бәйбішемнің дүниеден өткеніне екі жыл деді ерімбет еденге қарап отырып қажыған шаршаңқы үнмен баламыздың сот шешімімен корпорацияға ой әлгі қоғам үйіне тәрбиеге алынуына оның еш қатысы жоқ қой қайта көзі тірі болғанда ол бейшара бұл қиянатқа төзбес жоқ мен басқа мәселе бойынша хабарласып едім ереке. ереке мына бала қазақ дәстүрмен ерекеге көшті бір тықыр таянып тұрау деп ойлады ирімбет хауа жеңгеміз геттоға қамалған сонда резервацияда өмір сүрген біраз адаммен байланыста болыпты деді ли Орынна отырып үстел үстіндегі әлдебір жуан сұр алып ақтара бастады міне фотосуреті де бар екен апайдың орынсыздау болса да сізге бір сұрақ қояйыншы жеңгеміз неден қайтыс болды жаман аурудан одан емделуге болмады ма екен қазіргі медицинада неше түрлі әдіс бар жаңа аппараттар бар дегендей әрине болар еді бірақ ол ұлымыздың дүниеге келгенін қалады ұлды дүниеге келтірмесе технологияның түр түрі бар емдейміз депті дәрігерлер хауа бірақ ол жолдан бастартты. тартты сұлтан ли орнынан тұрып кетті жасыл көзі жалт етіп өңі күреңітіп бірер сәт тұрды ғажап ғажап ол кісі осындай шешім қабылдады ма ерімбет лидің жүзіне осының есі дұрыс па дегендей аңырайып бір қарады қойды жауап бергісі келмеді мұндайда болады екен ау қалай десе болады деді ерімбет ауыр күрсініп дәрігерлер екінің бірі деп шарт қойғанда хауа сәбиді дүниеге әкелемін деп шешім қабылдады ұрыстым есің дұрыс па деп қойсаңшы баланың қылығын істемей деп маған сенің амандығың керек нәрестені әкеліп өзің кетіп қалсаң ол жетімге қалай қараймын мен деп ерімбет деді сонда ол ерімбет мен іштегі баладан бас жаман аурудан құтылсам деп қанша емделсем де одан құлан таза жазылып кететініме ешкім кепіл бола алмайды ол бір екінші емделіп шықтым дейін жақсы содан кейін бала көтер алам ба жоқ па тағы кепілдік жоқ бір мәрте бала берген құдірет екінші рет бере ме мойынға бұршақ салып зар илеп тілеп алған баланы алдыртып тастасам баласыз өткен ғұмыр бақытты ғұмыр деп айта алмас едім өз басым оның үстіне іштегі шарана ұл екен ерінбет. соғыстан кейін селдіреп қалған біз секілді аз ғана жұрт жер бетінен құрып кетпесін десек бізге бала керек ұрпақ керек атың өшкір жаған соғысынан соң өрттен кейінгі жас бұтадай селдіреп қалды. жұртымыз жер бетінен көшпесін десек хауа дедім мен шыдай алмай басымыз жас қартайып тұрғанымыз жоқ Бір денесі болар содан соң кім айтты саған ұрпақсыз өмір бақытсыз өмір деп мүлдем олай емес Ол сөзініңде де жаны бар шығар деді хауа бірақ менің жағдайымда өзімді құрбан қылғаным ең дұрыс шешім жаман ауру мен тор тастап ажал шіркін бәрібір қоймайын деп, деп мені таңдап тұр ол қазір құрықтан құтылсам ертең қылша мойынға сарт еткізіп қайта салуы мүмкін таңдағаны мен екенмін алса алсын солай болсын тағдыр деген осы емес пе ерімбет кешегі алапат соғыста қаза тапқан боздақтардан резервацияда аштықтан өлген жас балалардан жаным артық па ыма жазмыштан озмыш жоқ мұны санам түйсініп жүрегім сезіп тұр Пла бойы мен сеземін бірақ жүрегімде қорқыныш жоқ үрей жоқ білемін құдіреттің өзі тағдырды сызып береді біз оның сырын ұға алмаспыз ақыреттің бары рас болса таңда мақшарда жүздесерміз сүреміз бірге сонда бір ғана әттең ай бар ол ұлымның жетім өсуі анасыз өсуі оған не шара бар бізде не істей аламыз ештеңе ол да жазмыш шығар реті келсе салихалы біреу жолықса шеше орнына шеше табарсың реті келмесе ұлымды ешкімге жәутеңдетпей өсірерсің ереке мен саған сенемін арыстаным сенің өңің суық болғанымен мейірім ұялаған жылы жүрегің бар балажансың менің орнымды жоқтыпай өсірерсің өмір шіркін мәңгілік емес қой талқаның тез ақ таусылады мен де соғысты лагерді аштықтан шыбындай қырылған елді көрген адаммын өлімнен қорықпаймын өлім алғанша ғана үрейлі өлген соң бізге бір. жастық шақ өтті соғыспен соғыстан кейінгі тауқыметпен енді бала бергенде одан қалай бас тартасың ажал қазір алды не он жылдан кейін алды не бәрібір емес пе мәңгі жүрмейміз ғой тағдырдың шешімі осы болса мойынмен көтеруіміз керек өмірге ұрпақ келсе одан артық не бақыт бар отағасы менің шешімім деп санама мұны құдіреттің маңдайға жазғаны деп біл ерімбет сол кезді көз алдына елестетті ме біраз уақыт үнсіз қалды жә сонымен қысқасы хауа төрт бес ай өтпей алты жарым айлы қызыл шақаны өмірге келді. қуанышында шек болмады қуанғаны сондай көзінің жасы моншақтап жылай береді бала тапқан соң да дәрігерлер емдеуге ықылас білдірді мен де емделу керек дедім ол қарсы болды емді тегіс қабылдасам бала еміз алмайтын болам емшек сүті нәрестеге жарамай қалат деп бірақ мен жолын таптым қала сыртында бие байлайтын кісімен келісіп бағасы удай болса да қазір жылқы бағу бие байлау деген қалып барады ғой саумалды сатып алып шақалақтың аузына тамызып ептеп ептеп ішкізіп бие сүтіне үйреттік оған да қуандық өз басым қатты сендім емделіп жазылып кетеді хауа да сондай сенімде болған сияқты еді дәрігерлер де ой қазір лейкемия обырға жатпайды нанотехнологияның көмегімен жазып аламыз деді тым құрыса балам қаз басып жүргенінше шыдай тұрсам деді бір күні хауа құдай аузына салды ма ақыры солай болды ұлымыз тайтай тай басқан кезде тұсауын кесті де жүрегі мерімге толы қайран хауам жүрді де кетті өзі айтқандай рас жазмыштан озымыш жоқ екен жоқты бар қылатын барды көл қылатын нанотехнологиясы да көмектесе алмады өмір шіркін тәтті ғой тірі адам тіршілігін жасайды екен артынан солқылдап жылап қалсақ та сым дүние өзінің шығышығын тартып диірмен тасын айналдыра жөнелді бәрінен бұрын тілі шыға бастаған ұлыма қиын болды елеңдеп банасын әлі күнге күтумен жүргенін көргенде жүрегім езіліп көкірегім қарсы айырылады сәбидің тілі баланың күлкісі бәрін ұмыттырады десек те құн кеуде қоңыл тақсып тұрады екен өстіп итшілеп сүріп жатқанымда сен жаралы құсқа тас атасың тіршілігімнің сәні өмірімнің мәні деп тапқан ұлымды сен сот шешімімен корпорацияға әй әлгі қоғам тәрбиесі үйіне өткізем деп қиғылық саласың одан да мені атып тастап мәйітімнен аттап өтіп тартып алып кет жалғызымды шыққыр көзім шырылдатып әкетіп бара жатқанын көрмей ақ қойсын ғафу етіңіз ер аға кешірім сұраймын ат шапан айып менікі заң талабы бар әрине әйткенмен кісімен тіл табыса алуымыз да керек мен сол жағын ұмытыппын кешірім өтінем сұлтан ли кабинетінде ары бері ойқастап арқасына ер батқан аттай қайқаңдап біраз жүрді де сөйлеп кетті әлбетте мен көп өмір көргенім жоқ ағасы дегенмен кешегі қанды соғыста адамзаттың артық ауызы деп ас аяқ босатар масыл деп одан қалса сектанттар деп біздің елдегі кейбір әлеуметке резервация жасағанын білесіз мен сол топқа түскен бір әулеттің үміт күткен баласы едім жасым сонда алтыда екен бәрі көз алдымда жау бізді малдан төмен санаптар аудандағы кеттоға қамад. 100 қамады жүз мыңдап қамады гетто ішіндегі адам төзгісіз тіршілік қандай аштықтан әлсіреген жұрт аңыраған кемпір күрсінген шал бәрі көз алдымда шешем қатты берілген адам еді күндіз түні ерні жыбырлап дұғасын оқып жататын бәрінен бұрын біз тіршілік еткен геттодағы балаларға қиын болды ажал аузында тұрған балалар ішінде мен бармын әлбетте ертеңін болжай алмаса да тойып тамақ ішпеген соң жоқтан өзге жылап ыңырсып үлкендердің мазасын алатын көрінеміз геттодағы жағдай әлгіндей болғанда келешек тіпті қараңғы болатын өлім лагеріне айдалып кету қаупі күшті ол кезде қара жүрек дұшпанда аяушылық жоқ үлкен кіші демей ажал камерасына айдап әкетуі оп оңай болатын шешем екеуміз бір жылдай тұрдық бір жылдан кейін ашаршылық басталды кісі басына санап беретін қарасу мен қара нан жұғынға болмайды кәрі құртаң өлімді қарсы алуға дайындала бастады онымен алты жасар бала қайдан түсінем кейін естіген әңгімем ғой күндердің бір күнде кетті ішінде сүзек басталды деген қауесет шығыпты өйткені мұндағы ел аштықтан емес сүзектен өліп жатыр деген сөз тараған содан қойшы қаладағы әскери өкіметтің пәрменімен санитарлар гетто ішіне дезинфекция жасауға кіре бастады бұл кезде өлім жітім көбейген қылышын сүйретіп қыс келіп қалған шақ ел қазақ тарихындағы 1932 жылдың геноцидіндей басыбайлы өлімге кесілгенін түсіне бастаған тікенек сым қоршаған сыртында әскер күзеткен геттоның әр тұсынан кіретін жолдары бар еді сол жолдармен санитар көліктері кіріп сүзекке қарсы тазалық басталып кетті сүзек кетті сыртына шығып кетсе әскерге жұғуы қаладағы елге тарауы мүмкін өкімет осыдан қорқады ғой жә сонымен санитар қыз жігіттер жиі келетін болды бетін ғана тұмшалап қоймай бас аяқты толық жабатын арнаулы киімдерін киіп асай мүсейін қолға санитарлар сантехника құбыры жертөле қойшы әйтеуір қуыс қуыс бұрыш бұрышты түк қалдырмай әлдене сеуіп пышылдатып ысылдатып жататын мәйітті міндетті түрде бұрын кісі неден өлді екен деп мәйітті тексеруге әкетіп жататын енді ешкім жолағысы келмейді тұмшаланып алған санитар құрал жабдығын сайлап әкеліп көбік шашып мәйітті ақ қоймалжыңға көміп кетеді күндердің күнінде ауру шешемнің сондай санитарлардың біреуімен сөйлесіп жүргенін байқадым тізгін ұшымен хабарласып әлгілерден алған азын аулақ азықты менің аузыма келіп тағатын бір күні төбемнен жай түсірді сұлтан балам сенен жасырып келдім енді айтуға тура келіп тұр мына ауру мені алмай қоймас жағдайымыз мынау сенің шын шешең мен емес басқа мен өгей шешеңмін сенің өз шешең қалада тұрады сенің соған баруың керек деп Баланың ғой сөзін ұға қоймасам да өңін қатайтып алған шешемнің суы жүзіне қарап шар етіп жылап жібердім олай айтпа деп еңіреппін шешем шындық осы алтының сенің қалаға өз шешеңе баруың керек деп сабырмен әлденені түсіндірмек болады оны түсіне қоятын мен бе жаным алай түлей болып сөйлеме олай деп бақыра берсен керек сөздің қысқасы көнбейтінімді біліп әлгі санитар қыздың көмегімен маған дәрі беріп ұйықтатыпты да мәйіт тиеген көліктің ішіне жатқызып сыртқа алып шығыпты оянсам бір үйде жатырмын басымда қарақат көзі күлімдеп әлгі санитар қыз отыр күлімсіреп сұлтан ояндың ба қорықпа қазір қауіпсіз жердесің жуынып шайынып ал ыстық тамақ күтіп тұр деді қысқасы мен ғана емес санитар болып жүрген сол қыздың арқасында сол қыздың көмегімен ондаған бала кеттідан сыртқа шығыппыз ажал аузынан қалыппыз ер жеткен соң сол қызды сол апайды көп іздедім таба алмадым жас болған соң қолым қысқа болған соң табылмады қазір мүмкіндігім бар ғой соғыс жылдарындағы архивті індетіп жүріп апайды тауып алдым түрі көз алдымда аты жөні есімде иә ол кісінің аты хауа хауа ермұратқызы таптым ау деген шағымда хауа апай бұл дүниеден өтіп кетіпті бірақ жақсылығын тірі тұрғанымда ұмытам ба ол кісінің жалғыз ұлын арыз түсті деп қоғам үйіне өз қолыммен өткізем бе ер аға мен программаға байланған биоработ емеспін ғой мен де жүрегі бар сезімі бар адаммын арызды жолын тауып жаптырармын алаңдамаңыз бұрынғыша тіршілік ете беріңіз сұлтан ли даусы қарлығып ара арасында жөткірініп мұның көзіне қарамай әңгімесін айтып шыққан еді ерімбет жауап бермеді мына оқиғаның басқа арнаға түсіп кеткеніне сенер сенбесін білмей айран асыр болып отыр тек олды балабақшадан шығарып алыңыз деді сұлтан баяу үнмен орындығына отырып жатып ол жаққа бармай ақ қойсын ювенал қызметкерлерінің көзіне түсірмеңіз мен бұл жерде ұзақ отырмауым мүмкін ыңғайы келсе бірер жылда қоныс аударғаныңыз да дұрыс шығар заңның аты заң олардың талабымен таласа алмаймыз ғой ерімбет қатты шаршағанын енді ғана сезді тұла бойымен буын буыны әлсіреп қалыпты екі ұмтылып орнынан әрең тұрып лей жандарыңға алғыс айтуды да ұмытып сүйретіліп далаға шығып кетті Сақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытбаңыздар. және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар осы плейсті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық